Әнмен жетсе жеткені сезім асыл, әнмен жетсе жеткені сөзің асыл. Ән деген жүректердің жиһазы ғой, ән деген иманыңдай қазына сыр. Әуезді әндерімен тыңдарманның музыкалық мұңдасына, сезім толқын сырласына айналған сері, сенбілік сермен бағдарламасының бүгінгі кейіпкері. Армысыздар! Оны армандары адастырған жоқ. Ешкімге көрсетпеймін деп еді. Оны әлде ешкімге көрсетпей келеді. Алматының түндеріне өзіміз ғашық едік. Көршілерімізді де ғашық етті. Бағдарламамыздың бүгінгі қонағы мега жұлдыз Қайрат Нұртас. Қайрош, қош келдіңіз. Біздің бағдарламамыз сенбілік серуен. Міне, сізде бір түсірілімге уақыт таптыңыз. Жалпы сіздің негізгі сенбі күніңіз қалай өтеді? Немі гастрольде жүресіз, салтанатты жиындарға үлгересіз? Жалпы шаршайсыз ба өзіңіз? Енді темірден жарылған жоқпыз ғой. Жанымыз бар. Не дегенмен, бірақ мынау халықтың қолдауымен, халықтың тілеулестігінің арқасында әйтеуір осылай аман жүрміз. Бірінші Аллаға әрине. Қаншама аудандарға, ауылдарға барған кезде қаншама қари кісілер, аналарымыз, ақжаула жерлеріміз батасын тілегін беріп жатады, балама ауырма, шаршама, одан да биіктен көріне бір деп мінекей соның бәрі қабыл болып отқан жағдайы бар. Енді шын айтсам график өте толы, бос күнім жоқ шын айтсам. Күнде бір күні туған күн, бір күні той, бір күні концерт. Сонда енді жұмысым сол боласын, шыдауға тура келеді. Өмірдің өзі күту және үміттену деген екі сөйлемнен тұрады, екі сөзден. Сіз осы пікірмен келісесіз бе? Осы мега жұлдыз болатын шағыңызды қаншалықты көп күттіңіз? Шынымды айтсам, мен жас кезімнен бастап, айтқанда әлде жаспыз ғой. Бірақ енді 16 жасынан бастап халыққа танымал бола бастадым. 16 жас деген ол былай қарап отсаңыздар, ол балалық кез, балалық шақ. Мен үшін негізі, мен үшін танымалдылық өте ерте келді. Сондықтан мен көп күткен жоқпын. Бәрі Алланың қалауымен. Алланың қалауымен, иә. Және осы орайда Гүлзира Үсенқызының еңбегі жайында айта кеткеніміз жөн болар. Біздің түсірілім алаңына тағы бір қонақ келе жатыр. Мысық жақсы көретін дедіңіз, Қайрат? Жоқ, мысықты онша жақсы көремін. Мен де жақсы көремін. Кішкентайын жақсы көремін. Керемет. Жаңағы айтып қалдық, дүниедегі асыл атаулының барлығы күннің нұрынан, ананың ақ сүтінен жаралған. Бүгінде сіздің Қайрош болып жүргеніңіз, елдің сүйікті әншісі болып жүргеніңіз, анаңыздың үлкен еңбегінің жемісі. Дегенмен кейде бір бала мен анасы келіспей қалатын кездер бола ма? Мысалы, сізге ұнамайтын бір салтанатты жиынға барып келуді өтінуі мүмкін, немесе бір сіздің қолыңыздан әзірге келмейтін нәрсені талап етуі мүмкін дегендей. Келіспей қалатын сәттер болады. Бірақ не дегенмен қайда барасың, анаң ғой. Еркелейсің. Тыңдамай қоясың. Бірақ түбі ол сенің анаңды ренжітуге болмайды. Түбі бәрі қанша бармайын десеңде, қанша қатыспайын десеңде, түбі барамын. Себебі ол анаңның қалауы болып тұр да, менің анам маған жаманшылық ойламайды ғой. Дұрыс мәселе. Мысалға айтсақ, бүгінгі съемка. Мен кеше түнімен съемкада болып ұйықтаған жоқпын. Бүгін мен 3 сағат ұйықтадым. Азында анам тұрғызады мені. Балам, мен еркелеймін, қойшы, бармайын, неге ала бересіздер, неге? Бірақ қарап отырсаң, ол менің жұмысым да, мен міндеттімін оған. Ал келдім, міне қарасаңыздар, тамаша, әдемі табиғатта жақсы түсірілім болып жатыр мысалы. Керемет. Жақында әрі сіздің кезекті киноңыздың түсірілімі бітті. Бұрынғы өкінішке қарағанда ел үлкен бір тосын сый күтіп отыр. Рашид Әдәсүлейменов бастаған командамен бірлесіп жұмыс істедіңіз. Сонда режиссердің айтқан сөзі, Қайрат өзге әншілерге қарағанда, өзге тұлғаларға қарағанда қанша биік болса да, қарапайымдылығымен басым деген еді. Жалпы қарапайымдылық әкеңіздің қанынан ба, анаңыздың сүтінен бе, әлде сізді қоршаған орта тәрбиелеп алды ма? Жалпы қарапайымдылық дегенді қайдан өзіңізге арқау еттіңіз? Шынымды айтсам, мен өзім соны түсінбедім. Білмеймін. Кім қарапайымдылық мендегі десе?
жоқ, кейгізде болады, өзінің орынды білетін жерлер. Ана басқа адам, кейгізде адамдар қатты сүретін адамдар болады. Ей, сен әншісің ғой деп жаңағы қатты, оларды кішкене бауырап алып, басқаша жылы-жылы сөйлесін, жыланмен шат дейді ғой. Сол сияқты тәрбие. Енді қанша жыл болды өнерде жүргенімізге, қаншама аудан ауылдарды аралап, оңтүстік, солтүстік, барлық жақтардың тілдерін де жатқа білемін қазір, мысалға. Кейгізде балармен ойнап, не зәт, не хауар деп. Енді бәрі бір қазақ қой. Бірақ адам ашуланған кезде, саған адам ашуланып жатса, сен онымен ашуланып қырылысудың қажеті жоқ. Сен оны түзеп, басқа жағдан келтіріп, түсінсең, адам түсінеді. Өйткені ол да адам баласы. Біздің қазақ деген халық сәл сөйлеп келтіріп жіберсең, артынан еріп кете береді ғой негізі. Сондықтан шынымды айтсам, менің қарапайым болуымның себебі, енді қарапайым деп отырсыздар ғой. Мүмкін достарым, менің қасымдағы достарым қарапайым болғаннан соң шығар. Мен мысалға, менің достарым бәрі өте қарапайым жандар. Үлкен жігіттерде жақсы-жақсы жағдай, мықты жігіттерде хабарласып, бірақ көп жүре алмаймын. Қарапайым достарыммен көп жүремін мысалға. Сосын ол түсінікті де, бұл өмірде біз түгіл Алла кешірімді мысалға. Сондықтан біз қалай кешірімді болмауға мүмкін емес. Ал енді адам қарапайым болған сайын, қанша ұлық болған сайын кішік бол дейді ғой. Кішік болсаң, сен одан да ары қарай өсе бересің, Аллаға шүкір. Бұл фильм шынында менің қанша жыл күткен, армандаған фильмнің бірі. Бірі болғанда басы ғой енді бұл. Құдай қаласа, ертең өздеріңіз көресіздер, қанша жыл мен неге сонша қаншама халық маған сөз тигізді, қаншама сөз тигізген ұлдайдары, неге отбасыңды көрсетпейсің деп, сондай әңгімелер болып кетті ғой. Алла қаласа, күзде, күзде Құдай қаласа премьерасы болады. Жалпы Рашид бастаған фильм бұл, КВ продакшн. Маған өзіме жалпы фильм ұнады. Сценарий көп өзгертілгенін естідік анаңыз айтқан бір сұхбатында. Қайраттың табиғатына келетін бағытын көп іздестірдік. Ол неде фильмде әнші емес, футболист болып ойнаймын. Бірақ өзімнің образыма кіріп кете беремін де, әнші Қайрат Рысқұл болып кете беремін. Бірақ енді түсірдік барынша футболист болып ойнаймын. Кімге сіз жанкүйерсіз? Реал Мадрид, Барса, Атлетика? Мен топқа емес, клубқа емес, мен ойыншыға. Месси? Месси мен Криштианаға. Қошым келеді десем. Керемет. Спортқа қаншалықты уақыт табасыз енді? Шынымды айтсам, сіздің күн тәртібіңіз тек ұшу сияқты. Күн жүрісің өзі спорт қой. Самолетке жүгіресің, тойда жүгіресің, билейсің, ән айтасың. Бірақ негізі өте қиын жұмыс өнер адамды. Бұл шыңға шығып тұру қиында, қорқасын қашан түсіп кетеді екен. Қалай халыққа ұнамай қалам ба екен деп уайымдайсың. Сондықтан саған күнделікті неше түрлі жаңалықтар келеді. Мен әбден халықты үйретіп болған, бір айда болмағанда 4-5 әнім шығу көреді. Бір айда бір ән шықпай қалса, халықтың бір неге жаңа әнім шықпай кетпейді мысалға. Бізде бір өнер адамдары бар ғой, мысалы бір әнді бір жылда жазады, сонда да ұмытпайды. Бірақ енді ол да дұрыс шығар, тоқтамасын жұмыссыз. Еңбек етсең жаңағы жемесін жейсің ғой. Сондықтан күнде күнделікті өзіміздің, менің анам айтады, күнде бір жұмыс бір тірлік бітіруге тырысып аламын. Сол кезде сен өсесің, сол кезде сен екі шыңға жетесің дейді. Керемет. Біз сіздің студенттік шақтарыңызға оралайықшы. Жақында бір сіздің сол кезде бірге оқыған курстастарыңыздан бір естідім әңгіме. Енді жақсының артынан сөз береді ғой. Қайратпен бір топтасып, ұлдармен бір өз мәселемізге жиналғанымызда, Қайрат перзентханада анаң өмірге қарындасымды алып келді. Бүгін қолым бос емес деп сүт алып кеткен еді дейді. Рас па, сол кездер болды ма? Әй, Құдай. Қай қайдағын еске салып десеңші. Студенттік өмірде не болмады? Система деген болатын. Одан бәрі өйдет. Көп балалар жиналып алған 30-40 шақты. Біз 4-5 еміз.
олар старшақтар ғой. Сонымен жәлі ағырым шық бетті, шапалақты алдық, бәрін алдық. Олармен жәлі жекпе-жек деген жоқ, бәрі жабылады олардың. Сонымен отырдық талдың арасында паркте тая жеп. Бір кезде тая жеп ресімен. Дұрыс. Амалдауға тура келді. Сонымен, ошын қарындасты болдың дедім да. Салам бір. Ертеге қашып кеттім. Аналар сөйтсем, 12 жылда тая жеп түнгі. Мен қайта жете кетіп қолдым. Сонда жаңағы қарындасты болды, армандадыңыз ба? Жалпы сіздің үйде ұлдар, серілер тобы, анаңыздың өзінің футбол құрамасы бар сияқты үйде тегі. Жалпы өзіңіз қарындасыңыз болғанын армандап дедіңіз? Әрине, ол керемет қой қарындасым болса. Бірақ мен бұл өмірге өзім, бұл мен маған берген осы екі мен бар. Аллах шо, анам бар, әкем бар. Мен бұған мұнда бір разымын Аллаға. Алла разы болсын. Бірақ енді қарындасым болғанда тіпті керемет болар мед. Бірақ Аллах олса секрет көресістер, қарындастың орында басқа біреу бар. Аллаға шүкір. Я, бақытты күндеріңіз көп болсын. Енді дегенмен қазақтың әр бір қара көзі сіздің қарындасыңыз. Бәрі қайратаға, қайратаға деп кешіңізден қалмайды. Өткенде кастингтің түсірілімін әдейі сұхбат алайықшы деп барғанбыз. Сол кезде ұлдардан гөрі қыздар көп. Бәрі қайратаға, қайратағаның киносына түсек арманымыз жоқ деп ентелеп тұр. Жалпы сіздің арманыңыз орындалды ма? Әлде де арманыңыз бар шығар. Өткен арман көп келесі, біріне шықсаң бірі бар. Арман бітті деген сөз ол. Дүниемен. Тоқтадым деген сөз ғой. Арман бітпеу керек, қиялдай беру керек, армандай беру керек. Сол арманға жетуге тырысу керек. Арман малда көп. Қалай айтсам болады, тек қана бұл байлық, шоу-бизнес емес арманым. Мәселе отбасымда, мәселе өзімде. Бұл өмір деген жай алдамшы өмір ғой. Сондықтан менің арманым отбасының бәрі иманға келіп, анамды, әкемді Меккеге апарсам деген. Сондай армандар бар да, әдемі армандар. Рухани. Қалған, Құдайға шүкір, мен қалған армандарымның біраз орындалды. Біз білеміз, сіз ол кезде біз Ақтауда бір мерекелік кешке шақырған едік. Ол кезде сіздің ән қоржыңызда 4-5 ән бар. Сол кезде сіздің қарапайымдылығыңызға халық өте тәнті болды дағы. Үнемі Ақтауға келіп отырса екен деп тілеп отыратын. Ол кезде сіздің бір ғана клипіңіз бар еді, Арман. Есінде, радионың аты қандай еді? Радионың аты, ол кезде таңдайым болды, қазір жол бойын. Жалпы, сол кезде мүмкін алғашқы қадамдарыңыздың бір шығар, ең алғашқы гонорарыңыз қанша болды? Ең алғашқы гонорарым 600 доллар ма болды, Қызылордаға ұштым, концертпен ұштым 600 долларға. Репертуарымда 6 өлең бар, спорт комплексте қойып отырып. Арман 5 рет байттым, 7 рет емес 5 рет байттым, қалған 10 өлеңмен концерт беріп шықтым. Тек қана сіз болдыңыз? Тек қана өзім. Мәссаған. Өгізі 600 доллар көріп, мені шақырды ма деп. Мен самолетпен ұшамын башында Қызылордаға деп. Сондай қуаныш болды. Балам, сен бүгін Қызылордаға самолетпен ұшасын. Давай жақсылап концерт беріп қой деп. Мәссаған. Мінекей ары қарай. Еңбек бәрі еңбектен дейсіз. Арқасында жақсылап кетті. Керемет. Жалпы табиғат аясындағы демалысты біз білеміз, сіз қыста жаңа тауда, аңшылыққа да шығасыз, балық аулауға да шығып кетесіз. Жалпы қайсысы жаныңызға жақын? Кейде сахна көрермен микрофон дегеннен гөрі жаңа аңшының мылтығы, жаңа балықшының өзінің жаңа қаруы деген сияқты нәрселерге айырбастағыңыз келетін кездер болды ма? Негізі мен Қазақстанда онша былай қатты бір қаттыны демаламайым да. Бәрі таңдықай. Қазақстан маған ұнайды, демалғымақ келеді бұл жерде. Бірақ достарым кеп қалады, болмаса мен жүріп жүрген жерде суретке түсіріп алады, тығылып жүрім керек, болмаса біреулерге есіп қалады, ұнатпайтын біреулерге, ұнататын біреулерге есіп қалады дегендей ғой әңгіме. Сондықтан маған көбінесе шет мемлекетке барып, 10 күн демалып, суға түсіп қайтқан өзіме қатты ұнайды. Былай достарыммен тауға шығып кетемін, тауда ешкім жоқ. Тауға шығып кетемін, атқа мінген жақсы көремін. Сонда енді атқа мінейік? Кабинкеде отырған жақсы көремін. Тығылып.
Керемет, қазір осы демалыс алаңында керемет жылықлар бар екен. Әрқайсының құны бір бөлек, тұрыс сипаты бір бөлек. Қазір бақылап байқап көріңіз енді. Сіздің таңдаған әр әніңіз, сіздің жүрегіңіздің, ішкі әлеміңіздің көрінісі деп жатады. Қайрат әнді жай таңдама жүрегінен өткізіп, сіңіріп, одан кейін тыңдарманның жүрегіне жеткізеді деп жатады. Жалпы ән таңдауда. Әнді өзім таңдаймын мен. Әнге келген кезде өзім таңдаймын. Себебі өнер ұлтқа бөлінбейді де. Өзімізде мысалға бір әдемі әуен болса, сөзін түсінбесек те әдемі әуеніне ғашық болып мысалға айтамын. Сол сияқты мен бірінші әуенге көп көңіл бөлемін. Былай қарап отырсаңыздар, менің әндерімді мысалға қазір түркішеге аударсаң, ағылшынға аударсаң, керемет әндер шығады да. Құдай қаласа осыны қолға аламын жақында. Ал қазір қолға алайын десем, менде мүмкіншілік жоқ. Өйткені себебі үйде жұмыс істейтін жалғыз өзім. Менің өзім қараған басыма қарап отырсаңыз, мысалға өтірік айтпай қоямын, 28-29 адам жұмыс істейді, қарап отыр. Оның бәрінің тамағы бар, оның бәрінің айлығы бар. Былай қарап отырсаңыздар, олет бәрі өзіне өзіне отырады. Бірақ қаншама туысқан бар, қаншама бауырларым бар. Оның бәрі мен өз қарақан басын бөліп өзіме жинай берсем не болды? Менде бұндай бақ, менде бұндай береке болмас еді. Сондықтан әйтеуір тәубе, менің басыма беріп болған солардың бақтарын. Мен оларға қарауым керек. Соның арқасында әйтеуір шаршамай жүрген шығармыз деп ойлаймын. Тамаша, жаңа сіз бал арманым деп айтып қалдыңыз, жастық шақты, балалық шақты еске алып отырып. Біз білеміз, сіз кезінде Майкл Джексонның концерттерінен бір үзінділерге таңырқай қарап, әрі сүйсінетінсіз жаңағы көліктен шығу жаңағындай қабырғадан көрерменді таңғалдырып, атып шығу деген сияқты сәттер. Сіздің концертіңізде осының бәрі бүгінде болып жатыр, ол арман болып қалған жоқ, іс жүзінде жүзеге асты. Жалпы сізге мәкеңнің билеу қабілеті берілмесе де өнерге ғашықтығы берілген сияқты, сол жөнінде не айтар едіңіз? Енді біз қалай айтсам болады, мынау барша өнердегі ағаларымыз, аналарымыз күніне бір ән айтып тұрмаса, сол халықпен бір күн суретке түспей қалса, болмаса ешкім звондамай қойса, заказдар болмай қалса біртүрлі болады. Мысалы мен де өзім біртүрлі болып қаламын. Керек емес. Өзі өмірімде бір екі рет субботада бір қуаныштар шықпай қалды да, енді тойлар шақырмай қойды. Таң қалып қалдым, қалай мен суббота күні бос болып қалдым, біртүрлі болып қалдым. Сонда мен жұмыс істемеді елім, ұнатпай қалды ма халықты, сондай бір не келеді да. Ал өнер адам, қанша ағаларымыз тырысты ғой, өнерді тастап қой басқа жұмыс, мүмкін емес. Ол Аллаһтан берген қасиет қол. Сен ең болмағанда, сен өлең айтпасаң да ең бастысы азан шақырып мешітте сондай болды. Менің арманым өзім азан шақырғым келеді. Машалла. Мешітте 15 жыл азан шақырсаң дейді, жәннатқа кіресің дейді, тоқтамай. Машалла. Енді құдай қаласа 15 жыл ауыл нәсіп етсін, бірақ өзімнің арманымда бір Астананың қақ ортасында Хазірет Сұлтан мешітте таң намазын оқып, шырылдап осы дауыспен тұрсам, мен соны қатты армандаймын. Менің армандарым, қазіргі армандарым осы болып тұрды. Сондықтан өнер адам болғасын, ол өнерді қою өте қиын. Ол ауыр, ауырасың, кәдімгідей қиналасың, ауасың. Ол әр адам саған қайрат, анаңғара қайрат, қайрат кетіп барады. Қарағаның өзі сен оны естіп тұрсың да, бірақ естімеген сияқты, бірақ рахат ол саған. Кірген жолда мысалы кетіп баратсаң, ашық айтып, мысалға маи қызметкерлер тоқтатса, аға қайратыңыз болсам, о, халықтың еркесі жүре бер дейді. Бағанада мысалы тауға қарай кіріп баратырмыз, болған ақша сұрайды. Айдын ашты, ақша сұрап жатыр. Сіздерден біз 500 теңге арттырды, мен үшін аға салам деп, о, жүре бер, жүре бер деп, мысалға. А біз төлеп кірдік деп. Осының бәрі мысалға қалай айтсам болады. Күшті да. Әрине, ойлау керек. Күшті да. Тамаша. Сіздің әлеуметтік желіде кейде телефонды жарнамалап қоятыныңызды көрдік. Қазақ тілінде өз сөзіңізбен жаңағыдай жасанды маркетингтің жаттан сөзі жоқ. Сол шынайылығыңызға тағы да тәнті болуға болады. Жалпы әлеуметтік желідегі жазбаларыңызды өзіңіз жазасыз ба, әлде көмекшілер кейде? Көбісін өзім жазамын.
бірақ кей сәттерде үлгере алмайтын сәттер болады, мен самолетте боламын, мазам басқа. Сол кезде қыздар өздері жазып берді. Ол да бір еңбек түрі дейсіз ғой, жаңағы көмекші. Қазір LG-дің несі болды қой, осы телефон ба? Иә. Сол LG-ді қазір жақсылап реклама деп жүрік. Мүмкін. Бұның өзі бір үйге келе жатқан береке менің жұмысым. Тамаша. Енді Виагра-ның қыздарымен бір сахнада өнер көрсетеді екен. Виагра-мен мен бір сахнада өнер көрсетеді. Иә. Солай екен ғой. Виагра сізден, дұрыс айтасыз. Нюша сізден бір сахнада өнер көрсетуі мәртебесі. Енді Нюша ол еңбек еткен, өте еңбек, өте ақылды. Қалай айтсам болады, Нюша, мен басында ойлағам, орыс, осындай шығар, не табиғаты сы. Бірақ Нюша өте еңбекқор қыз. Өте жақсы тәрбиелі қыз. Не айтады, түштен қынған дей ма, ондай жоқ, ішпейді, мысалға да, қарап отырып сүйсінесің. Мен Нюшаға айттым, Нюша, менің Алматы түндігін әнім бар, соған екеміз дуэт жазсақ, қалай болады деп, Нюша тұрды, бір ауыз сөзім болды, екеміз, е, ішін сұраған жоқ, дуэт айта салды мысалға да. Ал енді қараңызда, соның арқасында ол қаншама қазаққа, танымал болып қазір нан жеп жатыр, келеді, қаншама тойға келіп жатыр мысалға. Нюшаны қаншама адам жақсы көріп қалды мысалға. Оны көріп тұрды бәрі өзінің еңбегін, оның шынайылығын, мен риза болдым, мен өте еңбекқор қыз екен. Құдай оған бақ берсін, ары қарай ұзақтан биіктен көріне берсін деп тілеймін, шын айтсам. Біз жақсы дос болып қалдық мен Нюшамен. Ал сізді Ресейге шақыртып, Ресейдің бір клубтарында, кештерінде өнер көрсеткен, немесе сондай бір алда атқарылатын жұмыстар, ондай шақыртулар жоқ? Осы жақында ғана барып келдім, Мәскеуге өзім кешім беріп келдім, 4000 адамға, Аңшылак, Омскіге беріп келдім концертімді. Құдай қалса, Кремльға берсе екен, жақсылап бір кеш. Керемет. Арманыңыз орындалсын. Айтпақ жаңа, әр кеш берген сайын сіз костюміңізді жаңа ыстық жанкердің ықыласын көре тұра сыйлай саласыз көбіне ол жерде жаңағы. Әлеуметтік жағдайы төмен, отбасының балалары да қуанып жазып жатады, осындай Қайрат ағамыз осындай сыйлады, осындай төбеміз көкке жетті деп. Үйде жалпы киім сөресінде костюм қалды ма? Әлде сыйланбағандар әлі бар? Костюм көп әлі. Жетеді, қанша 10 жыл болды, 10 жылдан бері келе жатқан костюмдар масқара ғой, көп қой. Енді мен оны не істеймін, сақтағанда музейге қойып қоймаймын, оны сатпаймын мен. Ол қуаныш қой, ол менің жанкүйерім, арнайы мен оған өзімнің терлеп қанша еңбек еткен костюмді беріп киген кезде анау шокта болады да, ананың қуанышын көрсеңіз. Ал сен әр адамды қуантсаң, ол саған сауапты. Ең бірінші қалай басталды, бұл Шардараға бардым, өтсем енді кішкене аяқ қолы. Иә, таңылған, темір арбаға. Арбаға отырған бала, Қайрат аға деп қарап, әшін қарап бейді, қолын алуын соған қуанып тұрды. Сен не сыйласам екен бұған дедім мен. Білмеймін өзім, бергім келіп тұрды. Не сыйласам бергім. Мен ол жүрдіріп ақша бере алмайсың енді қолынан. Сонымен тұрдым да костюм шешіп беремін. Ана баланың қуанышын көрсеңіздер сіздер. Қуанғаннан не жыларын, не күлерін, екі ортада қалып кеткен ааа деп айқайлап жүрдім. Оны көріп мен шыдай алмай қалдым да, бірақ артынан рахаттанып қалдым. Ана баланың қуанышы мен үшін ол. Адамды ішінен қуанта алмайсың да, оңай емес қазір адамдарды қуанту. Сондықтан и басталып кетті ары қарай. Сол ырыспен жалғасты. Біреулер менің костюмімді сатып машина алып жатыр екен уже. Мәссаған, ал керек болса жаңалық деген қайда жатыр? Ал енді гүл мен тікенді салыстырсын деп қатар жаратады дейді, дегенмен өнерде жүрген әрқайсыңыздың орындарыңыз болса да әйтеуір салыстырып қоятын болыпты. Бір парақшада сіз, екіншісінде тағы да тағы да тағы да әншілермен. Сондайдан жалыққан жоқсыз ба? Жалпы неге салыстырады адамның әрқайсының жолы бар, соған сіздің көзқарасыңыз қандай? Бұл сұраққа шынымды айтсам, мен жаңа әлеуметтік желіні парақтағанда өзім шаршап кетем, ана қисыны келмейтін екі әлемнің адамын бір парақшаға сыйыстырып қойғанына. Негізі бұл қазір сұмдық болып кетті ғой мынау. Өз өздеріне пиар жасау үшін, өздерінің телеканалдары мықты болу үшін неше түрлі ауыздарға келгендерін оттайтын болды мысалға. Біз айтпаған нәрсені айтты деп жалғап жалғап монтажбен әдемі қылып келтіріп алатын болды қазір. Сондықтан қазір сөйлеуге де қорқамыз да. Мен ешкімге интервью бермеймін. Менің интервью бермегеніме өтірік айтпай ақ қояйын, мен 4 жылдай ма 3 жылдай ма болды. Эксклюзив бізде. Маған келеді, мен бермеймін деймін, ренжімеймін. Бірақ
қатып жүрмін, жаным, сол кешірші, мен бере алмаймын, бере алмаймын деп алдап кетіп қаламын. Беттерінен сүйіп сүйіп. Мен бермегенім барсам, 3-4 жыл болып қалыпты интервьюға. Берді, енді бір-екі сараң кетті арасында. Иә. Жарайды, мені салыстырсын. Шетелдің бір азаматымен, басқа бір әншілермен, бір шет мемлекеттерінде, бірақ қазақ пен қазақтың салыстырып, оны араларына от салып, бір-бірінің айтқан сөздерін басқаша көрсетіп, халыққа масқара қып, жүрдел, ашты сүретті тигізіп, солар мен күйдіріп барады, күйдіріп барады. Одан менің ештеңкем кетпейді. Просто оны айтқан адам өз-өзіне күн артып алады. Мен оны аяйым да, шынымды айтсам. Бұлай өзі халық біліп отыр ғой, кім, қандай кімді. Мысалға айтсақ, ол мені кіммен салыстырды, мені Мейрамбек ағамен де салыстырды, Төреғали мен де салыстырды, Ернар Айдармен салыстырды, ой, сен қап кеттің болды. Мысалға қандай сөздер, мысалға кеше бауырымыз, Димаш бауырымыз, сол мен салыстырып атыр. Енді ол мен қуанамды әр қазақ шыға берсін, бірақ біз бір-бірімізге көмектесіп жүріп, бір-бірімізге поддержка беріп жүрген адамдарымызды шын өмірде бізде өнерде сондай да. А бұлар біздің өнерімізді бір-бірімізден қарсы құсатып көрсетіп қояды да бізді. Былай қарап отырсаң, Димаш мен қандай әнім мысалға. Бір-бірімізді жақсы көріп, ағаға деп мен әнім деп, қаншама үлкен нелерде болдық, мерекелерде болдық. Төреш бауырым мысалға, Ернар да бар, Мейрамбек менің қандай жақсы көретін ағам мысалға. Бізді ол кісімен салыстырудың вообще келмейді. Біз өйткені сол кісіні тыңдап өскен баламыз мысалға. Кім едік біз? Кәдімгі қалжың дейді ма, кейіп жүрегіміз ол кісілер ән салып жүрді. Жергілікті. Не деген бәрі сол кісілерден сабақ алдық, сол кісілерден әдемі қылықтарын алып үйрендік мысалға да. А оны кеп кішкентай ғана қайратты келіп Мейрамбекпен салыстырып қояды да. Болмайды ғой. Осыған нүкте қояйықшы, шынымен құрметті көрермен. Әлеуметтік желіні оқырман көп жинау үшін осындай әрекетке баратын жастар дейікші, енді кәсіби журналистер ондайға жол бермеу керек негізі. Бірімен бір, екі мұсылманды бір-біріне қарсы қойып ол қандай сауаптан үлесті болуы мүмкін, соны ойланайықшы. Шынымен де осы сұрақты көптен ойлап жүрген. Қайреке, енді алтын уақытыңызды бөлгеніңізге рахмет. 4 жылдан бері сұхбат бермепсіз, біздің Жұлдыз арнасына бүгін керемет бір тосын сый болды. Сіздің енді жаңа айтып қалғаныңыздай, жылқыда бой жазып, атта шапқаныңызды көрсек дейміз. Мүмкін ба? Әрине. Ай мен жұлдыз болмаса, қараңғы түнде адамдар адасар еді. Өнер дүлдүлдері болмаса, мына кебең тіршілікте адамзаттың көңілін кір басар еді деп Қадыр Мырзалиша бағдарламамызды қорытындылайық. Қайраттың әр әні тыңдарманды кейде жылатады, кейде жұбатады. Көрерменнің музыкалық мұңдасы, сезім толқын сырласы болған Қайрат Нұртастың 4 жылда бір берген эксклюзивті сұхбаты Жұлдыз арнасының Сенбілік серуен бағдарламасында болды. Келесі кездескенше, күн жақсы.